шымкенттік полицейлер автобустарда елдің үрейін ұшырып арнайы әрекет жасап жүрген тұрғынды анықтады Остан бірнеше күн бұрын әлеуметтік желіде қоғамдық көліктің бірінде кәмелетке толмаған қыздың қасында отырып өзін өзі қанағаттандырған ер адам жайында ақпарат тараған еді дәл сондай оқиға Лешала өзге автобуста тағы қайталанған болатын екі жағдайда да жолаушының арсыз әрекеті туралы қыздардың анасы хабарлаған араға уақыт салып құқық орган өкілдері елді дүрліктірген адамды анықтап күдіктінің екі жайтқа да қатысы бар екенін мәлімдеді алайда шымкент қалалық полиция департаменті автобуста масурбация жасап жүрген адам жайында өзге ақпарат жариялауға жатпайтынын айтты аталған жайт әл ауданының полиция басқармасы мен сотқа дейінгі тергеп тексерулердің бірыңғай тізіміне тіркелгенін хабарлаймыз полиция қызметкерлері күдіктінің жеке басын анықтады қазіргі таңда оны ұстауға бағытталған барлық қажетті іс шаралар жүргізілуде өзге ақпарат қазақстан республикасы қылмыстық процессуалдық кодексінің 201 бабына сәйкес тергеу мүддесіне жария етуге жатпайды айта кетейік бірінші жайт 14-ші сәуір күні орын алды қала тұрғыны редакция тілшілеріне хабарласып 52-ші автобуста белгісіз біреудің қызына қарап анай әрекет жасағанын айтқан еді ал 15-ші сәуірде номері 72 қоғамдық көлікте дәл осындай жағдай 12 жасар қыздың қатысуымен қайталанды абырой болғанда бұл жолы жасөспірім күдіктің видеоға түсіріп білгірген.